қазір Азиядағы корпоративті дефолттың ошағына айналып отыр, деп жазады CNBC. 1990-шы жылдан 2016-шы жылдың ортасына дейін бұл мәселеде Индонезия ерекшеленген еді. Moody's рейтингтік агенттігінің дерегінше жалпы саны 74 эмитент 16 миллиард доллар көлеміндегі қарызынан құтыла алмаған екен. Дегенмен биылғы жылдың екінші жарты жылдығынан бастап Индонезия екінші орынға ығысты. Шикізат бағасы арзандағасын, экономикасы әлсіреген өзге мемлекеттердің әсерімен Азия аймағында тағы өзгерістер болуы мүмкін деп баяндайды телеарна. Экономикасы әлемдегі екінші алпауыт ел саналатын Қытай 2014-2016 жылдар аралығында жалпы көлемі 10,3 миллиард долларды құрайтын қарызды қайтармағаны мәлім болды. Бұл Азия аймағын тұтастай алғандағы қаржының 75% құрайды деп хабарлайды CNBC. Сарапшылардың пікірінше Қытайдың ликвидтілігі өңірдегі борыштың одан әрі қордалануына әсер етеді. Бірақ қаржылық дағдарыстың жаңа толқыны ахуалды тағы ушықтырды. 2008-2010 жылдар аралығында борышын өтей алмаған эмитенттердің саны 44-ке жетті, ал борыштың жалпы көлемі 5,8 миллиардқа дейін өсті. Moody's сарапшылары шикізат секторы салған қаржысын кері қайтара алмағандықтан өзге салалармен салыстырғанда айтарлықтай шығын шегетінін жасырмай отыр. Рейтер агенттігі Филиппин президенті Родриго Дутерте мен Жапонияның премьер-министрі Синзо Абэнің кездесуі қалай өткені туралы баяндайды. Дутерте мен Абэ өз сөздерінде Манила мен Токионың байланысын нығайтуға уағдаласты. Екі жақты ынтымақтастық ең алдымен аймақтық қауіпсіздік пен әскери салалар бойынша өрбуі тиіс. Қос елдің басшылары Филиппиннің осал тұсы саналатын Америка-Жапон әріптестігін білдіртпей айналып өтті. Айта кетерлік, қазір Манила мен Вашингтонның арасындағы жағдай мәз емес. Дегенмен Филиппин басшысы алдағы екі жылда өзіне дейін билік құрған Акино Бенигноның кезінде құрылған 5 америкалық базадан түгелдей құтылуға мүдделі екендігін жеткізді. Филиппин жерінен жат жерліктерді ығыстыратын күнді асыға күтіп жүрмін. Сонда көптен күткен арманым орындалар еді, деді мемлекет басшысы. Соңғы кездері Филиппин президенті ақш билігі мен президент Барак Обаманың өзін сынға алуды жиілетті. Ісіңіз тиянақты, жұмысыңыз өлімді болғанын қалайсыз ба? Ендеше бәрін жиып қойып, миыңызды жаттықтырыңыз, дейді Афтонпостан тілшісі Кая Нурденген. Жалпы адам баласы ағзасының кейбір дене мүшелері болмаса да өмір сүре алады. Мәселен, жүрегі мен бүйрегін жаңасына алмастырып, алаңсыз өмір сүруге болады. Алайда адамның миын дәл осылай басқа денеге ауыстырып салу әзірге мүмкін болмай отыр. Өйткені сіздің миыңызды басқа денеге орнатса, ол адам сіздің көшірмеңізге айналады. Яғни дене емес, ми жаңа денені иеленеді. Демек адамның миы алмастыруға болмайтын бірегей орган, дейді автор. Миды зерттеп таныған сайын өз мүмкіндіктеріміз туралы түсінігіміз кеңейе түседі. Мәселен, мидың пайдалы іске ұмтылатынын аңғардық, деп жазған автор. Миды жаттықтырудың алуан тәсілін ұсынады. Жұмыс өнімді болсын десеңіз, миды тынықтырып тұрған абзал. Мысалы, жұмыс кезінде қызықты кітап оқуға уақытыңыз жетпеуі мүмкін. Өзі аз уақыттың бір бөлігін спортқа арнау керек. Мұндайда аудио кітапты жүктеп алып жүгіруге кірісіп кетіңіз. Бұл да мидың тынығуы үшін қажетті нәрсе. Ғалымдар осы сәтте ми үшін өте пайдалы допаминнің көбейетінін айтады. Париж қаласының тұрғындары мен қонақтары ғажайып түнгі көрініске куә болды. Қараңғылық құшағындағы ғимарат қабырғаларында олар ерекше инсталляцияны тамсана бақылады. Инсталляция авторы француз суретшісі Жюльен Нонон екен, деп жазады Creators Project ресурсы. Арт-жоба «La Base» деген атауға ие болды. Суретші өз перформансына жұрттың назарын көбірек аудару үшін ғимарат қабырғасын сүйіскен жұптың бейнесімен кескіндепті, деп жазады Creators Project. Алнанон мұндай жобаға кірісуге француз ақыны Альфред де Мессюенің шабыт бергенін айтады.